Сәлеметсіз бе, менің атым Абдикаримов Азамат. Мен республикалық физика математикалық мектептің оқушысымын. Жаңа мектепке түскеннен кейін мен математикадан қиналдым, себебі бұрынғы мектептен алған білімім жетіспеді. Сондықтан мен математикалық оқу орындарын іздедім. Менің досым Смарт математикалық оқу орнына келуге кеңес берді. Келгеннен кейін менің сенімім ақталды, себебі мұғалімдердің сабақ беру әдістері ұнады және де мұғалімдер ең қиын тақырыптарды ең оңай жолдармен түсіндіреді. Бұл орталықтардың ұстаздары оқушылармен арасында дос сияқты қарым-қатынаста болады, сондықтан да әр оқушы сұрақ қоюға қысылмайды. Бұл жерде мұғалімдер әрқашан қол ұшын беруге дайын. Это правда? А, ну да. Так я, например, сказал.